Bir адамға қарайсың, ит түсінесің. Бұнымен араласпау керектің. Не үшін? Себебі ол мықты, қорқынышты көрінеді. Онымен араласу жаман ой секілді болып көрінеді. Мұндай адамдарды алыстан қарап тұрған дұрыс секілді. Бүгінгі видеода біз сізге осындай адамдарды жинадық. Олардың мықтылықтарымен кездесуге дайынсыңдар ма? Олай болса, кеттік. Гига Огура. Бұл жігіт өзін нинза деп айтайды. Бұл кездейсоқ айтылған емес. Гига Огура кішкентай кезінен бастап спортпен айналысады. Ата-анасы оны 4 жасында таэквондоға берген, содан бері айналысып келе жатыр. Онымен шектелген жоқ, 10 жасында тайский бокспен айналысып бастаған. Содан соң каратеге барды. Бірақ Гига бұдан да шектелген жоқ. Өзінің тренировкасына акробатикалық элементтер қосты. Неге болмасқа? Ол бір уақытта паркурмен де айналысқан. Гиганың стилі таң қалдырады. Өзінің физикалық күшіне қарай таң қалмастан басқа амал жоқ секілді. Хейтерсіздер де болмады. Олар шын тәуелсізде акробатикалық элементтер түк те пайдасы жоқ деп ойлайды. Бірақ қараңдаршы, 1-2 секундта қаншама удар жіберетін. Бұндай скинмен таяқ жеп қалу мүмкін емес секілді. Вито Фирбазари. Болат бұлшық, бойы 186 см, қара барада, қорқынышты көздері, қорқынышты дене бітімі. Бұл неміс блогері Вито Фирбазари. Нашин король бұлшық еті деп атасақ та болады. Бұл таңғалатындай емес, түрі бодибилдерге ұқсайды. Сонымен қоса ол актер, біртүрлі болса да әзілқой адам. Сенуге қиын. Әсіресе мына суреттеріне қарап, Netflix'тің жаңа сериал Dogs of Berlin. Онымен қоса өзінің подписчиктеріне жиге береді. Мысалға алатын болса, осылай қалай кәшт ету туралы видео түсіріп айтады. Білесіздер ме, оны көретін адамдардың саны 100 мыңнан асып кетті. Джейди Андерсон. Бодибилдерлер өзінен мықты көрінеді. Бірақ Джейди Андерсон емес, ол басқалардан өзгеше. Ол өзі бәрін істей алатынын сенеді. Виталарды қолмен сындырады. Сковородканы майыстырады, ағаштарды тіспен кеміреді. Общем, сіздер түсінгеніңіздей силач. Оның күшіне сенбегендер Джейди Андерсонды одан бетер спортпен айналыстыруға апарады. Ол өзі айтқандай, отқа май құйғандай. Онымен қатар ол 6 мировой рекорд қойған адам. The Iceman деген титул алған. Неге? Себебі өзінің денесімен дәу мұздар сындырады. Өзінің денесімен ешқандай құралсыз. Досым, бұдан да көп мәлімет білгің келе ма? Саған бар болғаны каналы жазылып кет. Рахмет.